енді сырға ие болу сақтау үшін мынандай амалдарға басты назар аударуымыз керек ең біріншісі сырды біз аманат ретінде қабылдауымыз керек жай нәрсе емес аманат ретінде қарауымыз керек жаңа айттық қой аллаһ субхана тағала шын мәнінде алла тағала қиянатшылдарды жақсы көрмейді деген алла субхана тағала қиянат қылатындарды алла субханауа тағала мына сырларды сыртқа шығаратындарды жақсы көрмейді біз сол нәрсені қабылдап сол нәрсені жүрегімізге түйіміз керек алла Ва тағала бұл нәрсені дұрыс қабылдамайтын екендеуіміз керек және пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасалям үш белгісі бар деген соның бірі біреу бір нәрсені аманет етіп беретін болса оған қиянат жасайды деген қараңызшы біреу бір нәрсені аманат етіп беретін болса оған қиянат жасайды деген немесе пайғамбарымыз саллаллаху аслам басқа бір хадисте айтады мына бір мәжілісте отырып жатқан адамдар аманаттарымен отырады дейді ешқайсысына ешқашан біреумен бір жерде отырған адам сол жерде болатын жаман істерді сыртқа шығаруына сыртқа жаюына құқығы жоқ дейді қараңызшы имам интермидировать еткен хасан хадисте немесе пайғамбар саллаллахуаехи салам басқа бір хадисте айтады егер де бір адам сізге бір нәрсе айтатын болса сөйтіп сіз сол жерден тұрып кететін болсаңыз ол сіздің мойныңызда аманат дейді оның басқаға айтуыңызға құқығыңыз жоқ ол сізге аманат, де байдсын, аманат де деп, деп де айтсын аманат деп айтпасын қызық емес әй деп пәленшенің сөзі деп тұрып аманат деп айтқан сөздерін де сыртқа шығарамыз да аманат деп айтқан сөздерін де сыртқа шығарамыз Ол, саллаллаху алейхи ассалам жаңа айтқандай мұнафықтың сипаттарынан бір сипаты болып қалып жатыр құдай сақтасын ағайындар сондықтан да екіншісі сырды, сырды сырды сақтаған кезде және одан кейінгі мәселеге қарауымыз керек одан кейінгі мәселе бұл аз сөйлеп көп ойлана алуымыз керек аз сөйлеп көп ойлана алуымыз керек қалай аз сөйлеп көп ойланамыз адам аз қанша сөзді көбейткен сайын адамның аузынан қанша сөз көп шыққан сайын бастапқыда керек сөздерді сөйлейсіз сосын рұқсат етілген сөздерді сөйлейсіз сосын рұқсат етілген сөздерден тыс сөздерді сөйлей бастайсыз сондықтан да пайғамбар саллаллаху алейхи кімде кім дегім, аллаға және ақырет күніне иман келтірсе сөйлесе жақсы сөз сөйлесін немесе үнсіз қалсын деген немесе басқа бір хадисте мен, мән сәлим әл мен деген. яғни yani, мұсылман адам өзге мұсылмандар оның тілінен және қолынан аманда болған адам мұсылман адам деген ағайындар сондықтан да осы сыр сақтау мәселесіне өте қатты өте мұқият болайық мен сөзімнің соңын бір немен бітіргім келіп жатыр қиссамен бітіргім келіп жатыр бір күні пайғамбарымыз саллаллаху алейхи өлім төсегінде жатқан кезінде фатима анамыз пайғамбар саллаллаху алдына келді келіп сөйлесті бір сөз сөйлеп еді фатима анамыз өкіріп өкіріп жылап жіберді кейін тағы бір сөз сөйлеп еді фатима анамыз қуаныштан көзі бал жайнады сыртқа шығып кетті адамдар келіп ей фатима пайғамбар саллаллаху алейхи не сөйлесіз? қандай сұхбат болды айтыңызшы деп еді ешкімге айтқан жоқ бұл әкешім екеуміздің ортамыздағы сырымыз деді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасалам дүние салды арадан біраз өткеннен кейін айша анамыз қоймай сұрағанда ол кісіге былай деп айтады жылағаным дейді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи маған осы аурудан жазылмастан дүние салатындығын айтты жүрегіме қатты батты жыладым дейді ал күлгенім дейді пайғамбарымыз саллаллаху м менің жан яларымның ішіндегі ең бірінші маған қауышатын алты айдан кейін қауышатын сенсің деп айтты дейді соған қуандым дейді арадан алтай ай уақыт өткеннен кейін фатима анамыз дүние салады қараңызшы сыр деп айтқан жоқ келді құлағына сыбырлады әкесінің көзі тірі кезінде ешқашан ол нәрсені сыртқа шығарған жоқ Мұзды зиян беретін нәрсе емес ол зиян беретін нәрсе емес біздер өлінің де тірінің де сырын сыртқа шығарып сондай бір жаман сипаттармен сипатталып қалатын сондай жағдайға түсіп жатырмыз кейбіреулеріміз сол үшін осы мәселеге мұқият қарасақ бұл қатардағы мәселе емес аманатты сақтаудың мәселесі екеніне назар аударсақ Сосын тағы бір нәрсе айта кетемін, мемлекеттің құпиясына өте қатты мұхият болу керек. Хазабуллаху аляһи ва саллаллаһу аля набийна